Екібастұздағы жыл жүйесінің 90% тозған. Маусым басталамын дегенше 5 жылу қазандығын дайын қыламыз. Павлодар облысының әкімдігі мен Екібастұз басшылығы қысқа дайындық барысымен таныстырды. Қақаған суықта сыр беріп, азаматтарды жауратқан жылу орталығының жай-күйін де көрсетті. Елдің бас энергетика министр Алмас Адам Сәтқалиев қаланың жылу маусымына дайындығын бағамдады. Қала тұрғындары жаңа маусымына не күтеді? Екібастұзға арнайы барған әріптесім Елдос Есенбулдың бейнематериалы. Екі аптаға жетер жетпес уақытта жаз аяқталады. Екібастұз көшелерінің құбыр ауыстырғандар да байқамау мүмкін емес. Жалпы қаладағы 422 шақырымдық жылу жүйесінің 90% тозып тұр. Бұл биыл қыстағы апаттан кейін 70% ауыстырғандағы көрсеткіш. Жалпы қаладағы тұтас жылу жүйесін толыққанды жаңарту үшін 5 жылдай уақыт керек дейді қала басшылығы. Бірақ Павлодар облысының әкімі Асайын Байханов оптимистік болжамда қазір Екібастұз жылу орталығының екі қазандығы дайын, жылу маусымы басталам дегенше бесеуін іске қосамыз, бұл 30-32 градус суықта тұтас қаланы қыз-қыз қайнатуға жеткілікті дейді. 5 күн арасында 8 жаңағы градустан төмен болғанда біз жылу маусымының басталуын жариялаймыз. 10 күн бұрын. Жылда жылыту маусым осы 1 қазан күні басталады. Сондықтан ол 1 қазанға дейін толықтай қазандықтар және де біздің жылу беру орталықтары толықтай дайын болады. Қазандық демекші, Екібастұз жылу электр орталығының қазіргі көрінісі осындай. Көрер көзге темір екеш, темірдің де тозғаны анық байқалады. Жалпы орталықты жөндеуге 20 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген, 40-45% мемлекет тарапынан, қалғаны мердігер қалтасынан. Зауытқа бас сұққан энергетика министрі Алмас Адам Сәтқалиев биыл қай өңірлер Екібастұздың халін кешуі мүмкін екендігін де айтты. Мы оценили реальную подготовку энергообъектов страны. Біз елдегі жылу нысандарына маусымға дайындығын бағаладық. Оларды 3 топқа бөлдік. 70%-дық топтар қысқа толыққанды дайын деген сөз. 50%-дықтардың дайындығы орташа. Және жылыту маусымына дайын емес орталықтарды анықтадық. Әсіресе Қарағанды мен Риддерге сұрақ көп. Оларға мониторинг ұйымдастырып, керек қаражатты бөлдік. Соның ішінде республикалық бюджеттен. Жалпы былтырғы апатта Екібастұздың 252 пәтері зардап шегіпті. Ол жылу, кәріз құбыры жарылып, су алған баспаналар. Оларды бүтіндегі 9 миллиард теңге жұмсалған. Шығынды мердігер өзі көтерген. Ал биылғы қыстан екібастұздықтар не күтеді? Көбіне сол алға электр құралдарын пайдаланып, сонымен шықтық қой. Жылу дұрыс болмады. Биыл істеп жатыр дейді, ана жерді қазып жатырмын, жерді қазып жатыр, істеп жатыр дейді. Анық ешкімізге түсіндіріп айтқан жоқ. Енді бірі айнала қазылған шұңқырлар көлік қозғалысын тежейді дейді. Айнала қазып тұрса да білмедім, істеп жатыр. Жұмыс жүріп жатқан сияқты. Көшеде машинамен жүрудің өзі қиын болып кетті кей көшелерде. Мен ана жақта тұрамын, үйге бару үшін былай айналып керек бәрін. Тағы бір атқарылып жатырған жұмыстың сапасына күмәнмен қарайды. Трубаларын ауыстырып жауып жатыр, бірақ та оны қазір жауып жатыр, оны тексеріп жатқан жоқ. Сапасы қалай? Бір жері анау сварочный шовы жібереме, оны енді жауып тастады, енді жапқаннан кейін қайтадан ашып жүрмесе бір жұмыс екі жұмыс болып кетпесе сол ғой. Бұл сұрақтың жауабын Екібастұздықтар қыс келгенде бір білет. Әзірге белгілісі жылу тарифінің өсетіндігі. Облыс әкімі бұл шешімді жөндеуге кеткен шығынмен түсіндірді. Әрі жылу берушілердің жалақысы 150 мың теңге шамасында, жылу ақысын көтерсек жалақында өсіре аламыз дейді. Ал қалалықтар үмітпен күдік аралас күйде қысқа қамдана бермек. Апат айтып келмейді ғой. Құдай сақтасын, бәрі жақсы болады деп ниеттеміз. Елдос Есенбул, Сұңқарбек Қайсин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Екібастұздан.